Сәлем достар, мен сіздерге бүгін Инстаграмда жаңа маскаларды қалай шығару керектігін көрсетемін. Ол үшін біз Инстаграмды көріп тұрсыздар ма? Сол Инстаграмды басып, парақшамызға өтеміз. Бұл Инста парақшаны қараңыздар, міне, Инста парақша. Бұл Инста парақшаны басып тұрып, оңға қарай жылжытамыз. Осы міне жылжытқан уақытта төмен жақтағы смайликке назар аударыңыз. Сол смайликті басып, түрлі маскалар шығаруға болады. Яғни бұл мендегі маскалар. Осындай маскалардың бірі міне алмаз, өте әдемі. Менде өте көп бұндай маскалардың түрі. Осындай маскаларды өздеріңізде шығарғыңыз келсе, менің Инста парақшама тіркеліңіздер. Және маған көптеген сұрақтар келіп жатады, бұндай Инстаграмдағы маскалар бізде шықпайды деп. Ол шығады, ол үшін Инстаграмды обновить ету керек. Және де тағы оны шығаратын бір тәсіл бар. Ол үшін, мысалы, мен күнделікті историяға шығып отырамын, неше түрлі маскамен. Соларды өздеріңізге жазып алсаңыздар болады. Міне историяда менің сіңлім түскен, сол видеоны ашайын. Бұл видеоны ашқан кезде, мұны жоғары жақта 11 февраль деген жазуды көріп тұрсыздар ма? Соның астында 3 жұлдызшаны басу керек. Қайта-қайта бассаңыздар, міне өздеріңіз экранға шығасыздар. Яғни мендегі сол масканы өздеріңіздің маскалар тізіміне қоса аласыздар. Ол үшін күте тұру керек, кішкене ол түрді анықтап алады. Және де тағы біреуін көрсетейін, алмаз, өте әдемі. Осындай масканы өздеріңізде шығарғыларыңыз келсе, менің Инстаграм парақшама тіркеліңіздер. Және де лайк басыңыздар, ұнаса лайк басып тіркеліп отырыңыз.